Исен Мусыз Турудан Туры эфирда Татарстан Хабарлары студиеде Айгүл Бәдрединова бүгін программада. Кабат янгын. Буйылы Казанның порт сәуде үзәген уткама балды. Погорели с трех торговых центров. У меня нет всего говорить. Вакыйга урнында Айгүл Бәдрединова эшләде. Кызылышка элешләп алданып, акча кертүчеләр фонда тиздән үз эшен башлаячак. Фонд берген кораллары кулланып, проблемалы йортларны төзеп бетерергә. Беренче чиратта нинди объектлар төзелеп бетәчәк? Кызылыш вакыты Ләйсән Сабирова репортажында. Гайбәт түгел, гыйбрәт. Мама, у меня очень плохо. Ни өчен Түбән Камада 79 яшьлек әби караучысыз калган? Сәбәпләрен Руслан Хусынчинов ачыкларга тырышты. Футболчыларны сурәтләгән диңгез ташларыннан торган картина. Иң авыры монда төсләрне төреп китерү. Казанда рәссамнар дөнья чемпионатына ничек әзерләнә? Остаханадан Айзат Шаймарданов. Хаталар өстендә эшләмәме, аянычлы очраклылыкмы бүген Казанда чираттагы сәүдә үзәген ут камап алды. Оренбург трактындагы порт сату үзәгендә килеп чыккан янгын төшкә таба 200 квадрат метр мәйданны биләп ала. Урында 121 берәмлек техника, 300 коткаручы, полиция, ОМОН һәм ашыгыч ярдәм бригадалары эшләде. Коткару операциясен көчле җил су җитмән катлауландырды. Халык иртәдән кичкә кадәр куе төтен чыгып торган сәүдә үзәгеннән күзен алмады. Без башта укулар башланды дип уйладык, дип бирде сату итүчеләр. Бәхеткә каршы үлүчеләр юк. Һәм нәшмәкәрләрнең матди югалтулары миллионнар белән исәпләнелә. Араларында инде башка сәүдә үзәкләрендә берничә мәртәбә янган кешеләр бар. Вакыйга урынында безнең төркем эшләде. Иртәнге 9-нчы ярты коткаручылар порт яна дигән хәбәр ала. Сәүдә үзәге әле ачылмаган, эштә халык булмый. Бинадан эшкә килгән сатучыларны, сак хезмәткәрләрен 20 кешене эвакуацияләр. Мы позвонили, сказали, что горит. Вот, ну, девочки успели выбежать. Вообще все было надежно, казалось, вообще. Это вообще такой магазин, что как сказать, спокойствие внушало предпринимателям. Янгын сөндерүчеләр килгәндә төтен икенче катның түбәсе астыннан чыга иде. Уйлар менә, күз алдында инде уйлар. Ярар, үзебез исән. Кешеле җил янгын сөндерүчеләрнең эшен тагын да катлауландыра күргәнегезчә, янгын чыгу урыннан камап алсалар да халык таралышырга ашыкмый, чөнки күпләрнең биредә берничә сәүдә үзәгендә инде берничә кат янган товарлары калган. Аларның халәтен аңлавы кыен түгел, шуңа күрә махсус ашыгыч ярдәм хезмәте дә кизү тора, кирәк булса дарулар белән булса да ярдәм итү өчен. Иртәнге унда янгын 20 квадрат метрда булса, төшкә ут 200 квадрат метр мәйданны камап ала. Куе кара төтен һәм бик югары температура янгын сөндерүчеләргә ут чыганагына якын килергә ирек бирми. Помещении, где находится очаг пожара, ут чыганагы янында температура бик югары иде. Берни күренми, янгын сөндерүчеләр 11 техника ярдәмендә су сибеп температураны төшерде. Монда бер юлы 120 берәмлек техника, 300 коткаручы эшли. Вакыйга урынына шәһәр мэры да килә. Янгын сөндерү буенча штаб уеша. Утны сөндерү өчен тәрәзләрне ватарга туры килә. Көчле җилдән тыш су җитмәү дә хәлне катлауландыра, янгын сүндерүгә коммуналь хезмәтләр дә җәлеп ителә. Чтобы технику не гонять просто, поэтому подвозом воды работаем, чтобы они заполняют автоцистерну наш пожар. Он видел утром около них началось. Берничә сәгатьтән янгын чыганагының беренче катта булуы ачыклана. Беренчел фаразлар буенча ут киемнәр сатыла торган җирдә килеп чыга. Исегезгә төшерәбез, спорт сәүдә үзәге 2016 елда ачылган иде. Ул 25 мең квадрат метр мәйданны били, анда 800-гә якын эшмәкәр шәхси бизнесын алып бара ала. Кемеровдагы фаҗигадан соң сәүдә үзәгендә янгын куркынычсызлыгы таләпләренең үтәлеше тикшерелгән була. Бик күп кагыйда бозу очраклары ачыклана. Помещение пищеблоков двух кафе. Ике кафедагы ризык әзерләү бүлмәләре янгынга каршы ишекләр белән бүленмәгән була. Шулай ук сәүдә үзәгенә янгын куркынычсызлыгы буенча белеме булмаган кешеләрне эшкә алганнар. Биредә эшләүчеләрнең күпчелеге үз бизнесын иминиятләштермәгән була, югалтулар миллионнар белән исәпләнелә. Товары, очень много товара. Был большой контейнер, все сгорело, видимо. Например, миллион, полтора. Весь товар, когда портится, конечно, это ущерб. У вас прям в том крыле, где сгорело? Вот прям вот в этом крыле. Я не хочу, понимаете, не хочу. Я погорели с трех торговых центров, и у меня нет всего говорить. Товар на 10 миллионов. Кемдер язмышына буйсынса, кемдер янган бинага керергә әзер иде. Они просто сидят, наблюдают. Ну, что они помогали нам вытащить. Көндезге икегә янгын сүндерелә, бинага ишелү куркынычы янамый, халык янына үзәк җитәкчелеге чыга. На все входа ставим
людей, то есть службы безопасности. И чтобы не было вандализма, чтобы не было хищения, кражи. Зыян көрген эшмәкәрләр белән бүген бизнес-апмонсмен Тимур Ныгманов та очрашты. Сейчас нужно понять, кому какая помощь нужна предприятию. Хәзер кемгә нинди ярдәм кирәклеген ачыклыйбыз. Зыян күрүчеләрнең кредитлары буенча сораулары бар. Банклар белән аны кичектереп түләү хакында килешергә кирәк. Иктисад министрлыгы микрофинанс үзәген җәлеп итә. 5%-тан ташламалы ставка буенча кредитлар бирергә әзерләр. Янгынның берничә сәбәбе карала, тикшерү бара, сақсызлык аркасында милекне юкка чыгару һәм кеше милкенә зыян китерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Айгөл Бәдретдинова, Андрсен Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Төзелешкә эшләп акча кертеп алданучыларга ярдәм фонды булдыру турында хөкүмәт карары якын көннәрдә дөнья күрәчәк, ягъни проблемалы йортлар белән башкача эшли башлыйлар. Яңалыкны бүген Казан Кремлендә җиткерделәр. Республикада шундый заказ сузылган 25 йорт бар. Аларның һәрберсен төзеп бетерү вакыты билгеләнгән. Яңа инвесторлар белән сөйләшүләр бара. Кемнәр якын арада итүен билгеләп үтәчәк, Ләйсән Сабирова белеште. Бу Казанның иң сакаллы төзелешләренең берсе Чистай Әмирхан урамнары кисешлешендәге 20 катлы йорт. Аңа 2004 елда нигез салынган иде. Хәтта 2012-13 елларда 3-нче каттан 20-нче катка кадәр тезеп тә бетерделәр. Ләкин хәзер чираттагы торгынлык чыра. На 15 этаже находится моя квартира. Төзеләчәгенә ышанып 2012 елда Павел да бирдә фатир сатып алат. Банклар кризисы финанслауны туктату халыкны билгесезлектә калдыра. Когда я приобретал квартиру, фатир сатып алганда хатыным әле авырлы да түгел иде. Бүген 3 балабыз бар. Бу йортта алган бер бүлмәле фатир да хәзер кичкенә инде. Алладан кала беркемгә дә ышаныч калмады. Хыялларының 2020 елда чынга ашуы бар бу йортны 2 елда тезеп бетерергә җыйналар. Казан Кремлендә проблемалы 26 йортны тезеп бетерү вакытын игълан иттеләр. Казанда берсен тапшырдылар. Быел тагын 7 йорт чиратта тора. МЧС трак комплексында 5-нче йорт, Кыек бистәсендәге Яшлек микрорайонында 1-нче йорт. Бүген иртәгә намуссыз төзүчеләрдән зыян күрүчеләргә ярдәм итү фонды булдыру турында хөкүмәт карары чыгарга тиеш. Шушы фондны булдыру хакында президент фәрманы чыкканнан соң махсус җирләрне билгеләү бүгенге көнгә сүз 15 җир мәйданы хакында бара. Фонд биргән коралларны кулланып проблемалы йортларны төзеп бетерергә әзер инвесторларны табу эш алып барды. Эш механизмы түбәндәгечә: инвесторга җир бирелә, ә ул үз чиратында проблемалы йортларны төзеп бетерергә тиеш. 240 гектар жирнің зурысы Қазанда, 2 участок Шалыда һәм 1 кишерлік Яшыл Үзенде. Акташ, Бриз, Комстрой һәм Шалыда Профит Групп һәм Евростиль төзелеш компаниялары программада катнашырға ризалашқан. Шулай ук президент карары белән Республика фондына 100 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Элешле кертемчеләр килешү төзелгән вакытта куелган уртача бәядән үз фатирын фондка сата алачак. Ләйсән Сабирова, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Шуп яндыру зауды төзелешенең Татарстанның фәнни берлеге үз бәясен бирә, экология министрлыгында әлеге мәсьәлә буенча утырыш узды. Анда фәнни тәкъдимнәр яңгырады дип хәбәр итә президентның матбугат хезмәте. Нәтиҗәдә фәнни җәмәгатьчелек кызыксындырган сорауларны исемлеген төзеде. Бүгенге көнгә инвестор шушы сорауларга җавапларын фәнни җәмәгатьчелеккә әзерләп җиткерергә тиеш иде. Соң булса да уң булсын, Татарстанда ике атнага сыңарып язгы чәчүне тәмамладылар. Ул 28 көнгә сузылды. 2 миллион 800 мең гектар мәйданда бертекле техник, азык культуралары чәчелә. 11 миллиард сум күләмендә ташламалы кредит җәлеп ителә. Уңышка фаразлар һәм кырда хәзер нинди хезмәт? Бу хакта Нияз Рахман. Килинче майда чыкты. Быел Татарстан басуларында кыр эшләре гадәттәгедән 2 атнага сыңарып башланды. Язгы чәчүдә 11 мең трактор, 2 мең ярымга якын чәчкеч, 1 ярым культиватор һәм тырмалау агрегаты катнаша. Нибары 28 көн эчендә бу эшләрне җиңеп чыга авыл хезмәткәрләре. Бүген хөкүмәт йортында министр Марат Әхмәтов нәтиҗәләре чыгарды. Май авыл хуҗалыгы өчен салкын булды ди җитәкче. Чәчүне без соң башлап, гадәти уртача еллар срогында тәмамлый алсак та, майның салкын килүе бернекадәр вегетацияны тоткарлый әлбәттә. Авыл хуҗалыгы тормагында эшләүчеләр өчен иң актуаль тема ашлык бәясе түбән булу. Татарстанда әле узган елгы уңышы да урнаштыра алмаучы хуҗалыклар байтак. Бу әлбәттә техниканы яңарту һәм ашламалар сатып алуга зур йогынты ясый. Шуңа күрә хәтта туклуклы матдәләр кертүне киметергә мәҗбүр булалар. Быелгы уңышасына без үткән елга караганда чыннан да кимерәк ашлама кулландык. 50 килограммнан артыграк, бәлки менә бу яфрактан тукландырулар белән яңадан 1-2 килограмм өстәлдер ул гектарга. Әмма ләкин үткән ел безнең 67 килограмм иде. Ашлык бәясе түбән булу хуҗалыкларны башка техник культураларны арттырырга мәҗбүр итә. Барлык майданның 1 миллион ярым мең гектарын бөртекле һәм бөртекле кузаклы 330 мең гектарын техник, ә 920 мең гектарын азык культуралар алып тора. Шулар арасында хәтта соя һәм люпин үстерүче хуҗалыклар да барлыкка килгән.
Бектау районының әсен қожалығында үшінің енді екенші үліші башланған бүгін береді Ақсубай, Әлки, Шупірәлі, Нұрлатқам, Кукмара районлары көбік көп еллық өленлеріні шобарға кірішкенлер. Татарстанда шешу тамамланғанға әлі небары бұратына, енді бүгін районларда түрлік осы қазірлерге кірішділер. Әсай құжалығында қазіргі уақыттарына силы солалар, әлігі үшін де енді береді небары бірінші күн ішінде түгелдерге есепләрі. Қожалықта зор іш ортта қалды, шылай да бұйығы шешу жеңілдерден болмады дейлер. Бек ауыр болды бұл күннер білен. Ауырдан шықтық, бұл нормал. Нәрсе яғынан ауыр болды? Финанс яқтан ма? Күннері дәшінде болды бетінде. Дашливый погода, яңғыр яуды күн сайын. Бектау районының барлығы 52 мың гектар жерлері бар, шылардың 31 мың шешулік майданлары сынға қалып шығу үшін тездеттірді жетекшілер. Құш көрі техникалар біздің әзірленіп қойылған енді деп уақытында. Шоң бірем жайлы болды. Погода болғанда 2 семена іштіріп істедік. Шоң бірем тез болды. Механизаторлар үшін жай қырын екінші үйге үйлені ертен шығып, ұяш батқашқына қойталар оннан бар тектер түккен қырлар ғына бой оңыш бере ала бейді. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Яңағасыр каналы. Біз қазір көрсетешек оқиға ғайбет түгіл ғайбірет үшін бірінші ширатты әтенелерін елғыз қолдырушыларға. Түбен қамында қораушысыз қолған 79 ешілік әбей ошыда еші де ериді олмай. Бірден бір ұлы үлген келені білен ұнығы қозанда еші. Әбейні ауыр халда көріп көршілері ердем шақырта. Әмі оның халі тағында нашарлана. Езмышлар тұрында алдағы репортаж. Мама, Зәйтүнә Ғазизованы көргәш жүрек сықыры 79 яшлык әбенің орыны хәзер иденде аяғына басарға отырырға хәлі юқ ол енді бір атнадан артығаш бір тамшы суда ризықта қапқаны болмасқа мүмкін. Есіміңіз нешек, білесіз ме? Зәйтүнә Ғазизованы. Бірнеше күнілік көршілері илаған тауыш ішіте шындық ердемге ашығалар, әмі ішікні ашушығына болмай соңыра құтқарушылар фатирға терезе аша кіре. Тоқай орамындағы 38-ші ертті яшаушылар ялғыз әбей ауыры деп білдіре. Көптенен шерлейінді ол, екі тапқыр енді, сонымен білге екенген айтеймін. Сол балнисті әптенді ол. Психискеда. Әйпі психискеда. Үшілемей, баш үшілемей біндер. Сол, мұна қазір жатайында оңыр, сарға күр тәзірегәлілік. Зәйтүнә Ғазизованы маған қадар мәрхум абысының бірге ешеген қатыны қараған, лекін көптен түгіл араларынан қара мәші өте. Бәхәс шыға шынан берлі қатын қыз япа ялғыз аш отырыға мәжбүр. Әбінің бірден бір олы өлген әкеліні білен анығы қазанда яши. Аларының аның янына бүтінлей келгені юқ екен. Вас это касается вообще нет? Просто... И вообще, почему мои, откуда у вас мой телефон вообще взялся? Мне никогда с вами общаться. Зәйтүнә Ғазизоваға мәрхәмәт үзәге һәм социаль яклау идарәсе хезмәткәрләре ярдәм күрсәтергә тәкъдим ясаган була, әмма ул аннан баш тарткан. Интернетка документлар җыярбыз инде. Әгәр бөтен сәйбәт, ахыры сәйбәт булса, интернетка документларын җыеп шунда җибәрербез. Бу апаның булай якын туганнары юк. Ол өзі ғына одинокий әбей. Біздің жат түркімін шунда вақытта Зәйтүнә Ғазизова янына ашығы жерде машинасы да келді. Зәйтүнә апа, скорая приехала. Лекин аңа қарап қына хәлі яқшырмай. Әбей қазір комада аны ашығы жер әуіште реанимацияға алып кеттілер. Руслан Сыдинов, Альбина Валиева, Рафаэль Рақипов, Яңағасыр каналы. Бірден дәулет имтиханына кірер алдынан Түбән Камыда бір оқушы қызыны шешінерге мәжбүр еткенлер социаль шілтерлерді әлігі хабар яшын тезлігі білен торалды. Тікшіру оша ұзғанда темір рамқы тауыш беруден тоқтамаған, әймтихан башланырға санаулы минуттар қолған бұла. Нәтижеде оқушы қыз көрші бөлмеге кіріп, ішкі кейімін салып рамқы оша өткен дейлер. Бұл хәл бойынша бүгін Росо Барнадзорының Татарстандағы идарәсі жетекшісі өз аңлатмасын берді. Әлігі іш бойынша тікшіру бара. Вина в каком плане есть организаторов? Мұнда ештұрушыларының ғайыбы нәрсе де олар қыз қаушағанына көргеш, ұлдағы метал текшіргіш білен қорарға тәқдим етерге тиешейді. Аптырашта қолған оқушы бір бөлмеге кіріп, ішкі кеймін салып шыққан. Шул рәушілер рамқыдан ұза. Біз бірдем дәулет имтиханларын ұйыштырушылар білен тағын бір қат сілешу һәм аңлату үшілерін өткерешек біз. Татарстан автоинспекциясы рулдә барганда теләсән инде мобиль җайланмалардан файдаланган өчен штраф кертүне сорый. Бүген тәкъдимне Дәүләт Советының законлылык һәм хукук тәртибе комитеты утырышында карадылар. Телефон, гаджетларга игътибарны юнәлтеп, юл һәлакәтенә эләгүчеләрнең саны арта. Кемдер смс язышып кына калмый, фильм дә карап бара. Хәзер машина йөртүчеләрне нибары сөйләшкән өчен генә штрафка тарта алалар. Бөтен очраклар турындагы яңа тәкъдимне депутатлар Дәүләт Думасына җиткермәкче. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Чемпионат барышында футболистлар яки жанатарлар ауырып китсе. Динамода бүтін үнді аппаратура бірінші ердем көрсету үшін. Қазан медицин өзәкілерінің чемпионатта әзірлігін Терезе Мәжитова көрді.
Татарстан шмекерлеры кастингта. Тогда есть шанс, в общем, стать даже миллионером, как прямо в эфире нашего шоу. Миллион сумлык идеяна кем тәкъдим итте? Альбинос Лагареев репортажында. Туған тілді мәжбүри оқытуға қоршы закон проектін дәулет думысында енді 19 июнде қарайшақлары бұл хақтағы мәлімет бүгін дума сайтында барлыққа келді. Татарстан президенті Қазан университетінің мақтаулы докторы есімінен уақытлыша бас тартқан федерал университеттер Рүстем Миңнеханов қашында есім беру турында қарар қабыл еткен еділер. Президент есім алуын кешіктіруге болған. Рүстем Нұрғалиұлы әлігі мақтаулы есімні Татарстан республикасы президенті сыйфатынан ішін тәмамдағаннан соң ғана қабыл ете ала. Республикаға яңа инвестициялар кірту турында бүгін Татарстан президенті Рүстем Миңнеханов Ромекс Кобани компаниясы директоры Алексей Прокопенко білен фикір алышты. Ол Россияның күні яғындағы фирмам инвестиция, түзіліш, коммерциялы хам көшімсіз мелік бойынша мақсуслашқан. Шырашуда бірнеше министрлық жетекшілері қатнашты. Футболшылар ауырып кетсе, Қазан табиплары ярдам көрсетерге әзір. Дүния чемпионаты вақтында медицина ярдамын 2 үзәктә көрсетәчәкләр. Республика клиник хастаханасы белән 7-нче шәһәр хастаханасы. Алар FIFA таләпләренә туры килә. Табипларны махсус укытканнар. Ак халатлы белгечләрнең ишәр халыгара ярышта эш тәҗрибәсе бар. Гадәттә кем ярдәм сорап килә медицина үзәкләрендәге үзгәрешләрне Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Оңдамы, оңда түгілмә ауру. Мені шушы шокқа қоршы күрешу бүлмәсінен алып келебіз. Равия Мухина табип-ревматолог. Чемпионат күнлерінде қастаханада кезу тұрашақ. Зур спорт ярышларында ішілеу тәжірибәсі зур. Қазан универсиадысы, су спорт түрлері бойынша дүния чемпионаты, конфедерациялар кубығы. Қатын қызларының ботны полы бойынша тренері енді Накаряков. Мені ол мұражағат етті. Біз аның білен қаманда әлі үлімтеде тұрамыз. Ол керек мені сұрауларын яза енді. Қатта ол өзінің олында алып келген иданлары көрсетірге дебінді. Шет ел спортшыларына да ярдамның керегі шыққан. Әйтек Германия езушісі ел қағидаларын білмеуден зиян көре. Елына шыққанда машина астына әлеге. Түрлі үл вәкілі білен түрлі тілдерде оралашалар. Инглиз тілін білуші, неміс тілінде сөйлешушілер бар. Татар тілін рәхетлендіріп, түріклер болған вақытта түге аңлашылып сөйлешуге болайынды. Чемпионатқа деп әзірлік курслары озғаннар, табиплар, шафқа туташлары, 325 кіші. Юлдызлар үшін ойырым VIP палаты бар. Бұл яңа МРТ кабинеті. Аппаратураны футбол бойынша дүния чемпионаты үшін мақсус сатып алғаннар. Әліге мұнда сырхауқананың ауруларына текшіру ұздырсалар, чемпионат барышында футболистларға да ярдам көрсете алашақлар. Есть все необходимое, чтобы оказать своевременно необходимую медицинскую помощь. Табиплар укытылған, жихаз оланған, палаталар әзір. Ол бұл бұла қолса FIFA госпитерлері мен кішіні бір юлы қабыл ете олашақ. Фәрізе Мәжитова, Данил Филатов, Иоңғастар каналы. Футбол темасына тағын бір көңілі яңалық. Дүния көлем белгілі футболшылар Лионель Месси білен Мұхаммед Салахны Қазанда деңгіз ташларынан жиғаннар. Шындай мозаика картиналарына бүтін дүниеден ғибадатханасы ұстаханасында ясыйлар. Маңа алтын қолы 5 қыз алынған футболшылар өз портретларын көре алашақ мам. Ұстаханадан біздің репортаж. Бұл фотоға қарап, біз ДСП-ға карандаш білен ясыйбыз. Карандаш білен ДСП тоқтағы сызғаннан соң ең жауаплы іш баштана мен ашушы деңгіз ташларын түрлерге бөліп айыру. Верониканың мақсаты Барселона командасы хам Аргентина жиылмасы капитаны Лионель Мессіні мозаикаға түшіру. Хәм аннарай тәсілеріні түрі кетіріп, шулай, ташларыны ябыштырабыз. Вероника, ташларыны қайын алдыңыз? Бұл ташларыны біз Европадан сатып алдық. Мұнда ең ауыры нәрсе? Ең ауыры мұнда түсілеріне түрі кетеру. Футболшыларының мозаикасын ясау білен 5 қыз шұғылын әбірісі де профессионал рәссам түгіл. Оларыны Аракчино бестесіндегі ғалем дейінлері ғибадатханасы бірләштірген. Мұға қадар шушы ұстаханада Бұлғардағы Оқ мәшет Изге Ана Тересі кебі картиналарыны ижат еткенлер қазір дүния чемпионаты оңайынан футболшыларыны ясарға өлейлер. Танышларыбыз жанатарлар фикірін тыңладық. Қойсы футболшы кіші көңіліне яқынырақ деп сұраштық. Инстаграмына оқытардық. Шул рәвішле кімдерні ясарға екенін ашықладық. Мұхаммед Салах Бұйық Британияның Ливерпуль командасы һәм Мисыр жиылмасы футболшысы, һөҗүмчесе. Нәкъ шушы фотодагы образ әлеге мозаика картинада сурәтләнгән, бу әлеге беренче шундый әзер әсәр. Әлеге картинаны ясарга барлыгы 60-70 килограмм диңгез тоша киткән, һәм аны 5 кешеле 2 ай дәвамында эшләгән. Бүгенге көндә әлеге картинаның шундый әсәр 2 миллион сум.
Мухаммед Салах хам Леонель Мессинің Қозанға келуі икілі. Хар халда оларын командалары түркім ойнарында бізді қотнашмайшық. Бәлкім, дүния чемпионатының 8-дан 1 яке ширік финал үлішінде ойнарылар. Шоңа да өз портретларын олар интернеттан көрер деп үмітлені рәссамнар әміне халық енді бұл үштеріні 12-ші юннан Бауман ұрамында көре алашақ. Көргізмеден соң картиналар сатуға шығашақ. Айзар Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Оларга миллион сум акча керек максатлары изге, халык үчүн керекле проектларын турмушка ашырга тилейлер. Тизден федераль каналдардын бирсинде миллионлук идея ток-шоу башланышак, анда Татарстан халкы да бик тилеп катнаша һәм өз проектларын тәкъдим итә. Бүгүн алдыларын Казанда сойлоп алдылар, иң кызыклы фикерлерин Альбина Асылгаева иштеп кайтты. Евгений Кочкарев мүмкінлігі шекілі кішілер үшін проект ойлап тапқан, олалар үшін мақсус такси бұлдырмақшы. Әхиялын тұрмышқа ашырырға миллион сумынан артық ақша керек. Шуңа көре бұл программада қотнашырға болған. Олар үшін мақсус машиналардан тұрған таксопарк болуы бек мұхим, әмі миллион жетмей менім 25 миллион ұттасым келі. Диспансеризация. Яшкараладан келген табиплар Йоман Шиш ауырын иртерек ашықлау үшін лаборатория ашмақшы. Ток-шоу эфирға шыққаш бұл проблема турында федераль жетекшілер ішітір деп үмітленелер. Для нас главное, то есть не просто то, что это проект на телеканале. Біз бұл проектта пиар үшін хам ақша үшін ғына қотнашмайбыз, біздің бұл проблемаға ихтибарын арттырасыбыз келе. Кастингта қотнашыр үшін бүгін 20-ден артық кіші келді. Татарстан районлары хам көрші өлкелерден. IT-технологиялар, тұрақ-коммуналь қожалығы, қорқынышсызлық, ауыл қожалығы. Марат Дусаевныңы әне шундайлардан. С какого хозяйства, какая порода у животных? Біз жасаған мобиль қосымта кіші кебеттен нәрсе сатып алғанын білсін үшін керек. Мұнда ризық турында бүтін мәлімет бар. Сүтіне қойсы сиырдан сауғаннар, оңа нәрсе ошатқаннар, нинди вакцина ясалған. Жюри ағзалары проектқа ілігіп, миллионлар ұту үшін қойбір кеңешлерін де берді. Надо быть активным. Бірінші жиратта актив боларға қам өзіңіне көрсетірге керек кеңешлеріні тыңларға. Әлбетті біздің проектті миллионер болу үшін барлық мүмкіндіклер де бар. Ток-шоу экрандарға яңа телевизион сезонда сентябрьде шығашақ. Шулық уақытта әшмәкерлердің қойсызы жеңгені белгілі болашақ, һәм олардың проектлары артынан күзетіп барырға мүмкін бола. Альбина Асылгареева, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Добрый волна фестивалі фокларын кеңейтеміңа қадар ол Қазандағына ұлса келешекті Россияның 9 шахарында ұйыштырылашақ. Мәскәу, Петербург, Севастополь, Екатеринбург һәм башқа зур шахарлар. Шул хақта бүгін Қазан мэры Сур Медшин білен фестиваль генераль продюсері Игер Крутой келіші түзеді. Сыңырақ пирамиды көңіләші өзегінде концерт ұзды. Оның тіп кульминациясы фестивалінің гимнын тәқдим ету. Раялда Игер Крутой ойна балалар яхшылық һәм игілік турында жыр сөзді. Әлігі сағатқа шынды мәғлімет спорт яңалықларын менім коллегам Илдар Сафиулин жеткірер. Илдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгүл. Спорттан енді яңалықлар бар. Біздің футболшылар дүния чемпионатына әзірлене, үстел теннисшылары алтын медальдер білен бөлекленді. Спорттағы бұл һәм башқа яңалықлар турында қысқан рекламадан соң Яңа ғасыр каналындағына қалыңыз. Хороший вкус приносит удачу. В честь 20-летия торговой марки РМ. До конца августа покупай колбасы и мясную продукцию РМ с эмблемой акции, регистрируй промокод и участвуй в розыгрыше путешествия и денежных призов. Колбасы РМ. Удача нам по вкусу. Успейте на чемпионат грандиозных скидок в автоцентр марка Nissan. Только в июне заберите свой Nissan без дилерской наценки. Звоните 4-5-3-1. Казанские ведомости. Газета о Казани и Республике. Газета для дома и вашей семьи. Три разных индекса на любой вкус. А еще подписчики Казанских ведомостей могут подать бесплатное объявление. Кто против, я за. Хватит мечтать. В автоцентре «Марка» пора покупать. Только до конца июня японский «Датсун Ондо» всего за 359 тысяч рублей. 4-5-3-7. Біз түрлі, түрлі үшлер башқарабыз, түрлі жерлерді яшейбіз, ой қиялларыбыз түрлі. Әмі біздің барығызында Шахри Қазан бірләштірі. Шахри Қазан сенің ішін, сенің тұрында. Мен язылдым, сен де языл. Газетаға язылышыларының білдіру қам құтлаулары бұшылай басыла.
Футбол жанатарлары түзімсізлік білен дүния чемпионаты баштанғанны күте. Россияда оқылығыр ярышта барлығы 32 жилма команда көш сынашашақ. Әр коллективта 20-шер спортшы. Оқылығыр ярышта барлығы 736 футболшының шығыш асау күтілі. Рубин клубынан 2 ойыншы Владимир Гранат білен Федор Күдрішов Россияданын яқылай. Әстердар Азмон Иран жилмасында ярышашақ. Татарстанның үстел теннисшылары тарихи жеңу яулады. Қозан қызлары бұл күндерде Самарда өтіп жатқан жарыстардан алтын медальдер білен қайта. Россия үстел теннисі федерациясының континенталь чемпионаттағы 4-ші туры өтті. Самарда өтіп жатқан жарыстарда Қозан клубынан Анна Блашко, Антонина Савельева, Екатерина Охотникова һәм Сун Чен алтын медальдер яуладылар. Бұл зор жеңу Татарстан үстел теннисі үсіші тарихында бірінші шундай қозаныш. Дәрежелі ярышта ең көшілі 8 коллектив қатнаша. Қозан үстел теннисшыларын тәбрик етеміз. Шоллы халқы Шулман веломарафонында ярышты. Узышлар шәһәрнең бер юлы 4 урынында ойыштырылған. Велосипедта жилдерге яратушылар еш ойырмасына қарап, бірнеше төркімдә ұсталықларын көрсәтә. Веломарафонны иң еш қатнашушылар баштап жіберді. Әлеге балаларға небары 4 еш, олар үшін мақсус дистанция 100 метр. Әлбәттә, олар білен бірге әтенелер де стартларға шықты. Қатнашушылар еш ойырмасы бойынша ғына түгел, велосипедларының түрлеріне қарап та бірнеше түркімге бөліне. Наша дочка очень хорошо катается на трех колесах. Біздің қызымыз үш тегермешілі велосипедта ерерге бик ярата. Бұл спорт аңа ұшай. Әлігі ярышта біз бірінші ұрынны яуладық. Бик шатланабыз. Үсмірлер орасында Илья Кучеравый барлық қатнашушыларына орта қалдырып, финишқа бірінші келіп жетті. Трасса достаточно легкая и очень короткая. Трасса бик жеңіл һәм қысқа әкіндәшлерге келгенде олар шыннан да көшілі. Бұл күнні шалдағы веломарафонға 10 мыңнан артық кіші шыққан жеңуші һәм призерлар медальлер һәм истелікли бөлеклерге ие болды. Келешекте бәлкі әлгі ешлер орасынан отақлы чемпионлар өсіп шығар. Әлігі мен ашынды яңалықылары дек тибарығыз үшін рахмет. Спорт білән шығырләніңіз һәм есәне мен болығыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күпәтлисезме? Данил мастер моны чаңга ашырыр. Июнь айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил мастер, Казан Восстание урам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бүгелмә бауло знакайда яңгырлы, температура 20 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Октаныш Лабугада яңгыр көтелә 16 градус. Төньякта Минзеле Гаржи Менделеевскида яңгыр булу ихтимал. Температура бераз гына түбәнрәк 14 градус җылы. Төньяк көнбатышта Орша Кукмара Балташта яңгырлы булачак 15 градус. Көньяк көнбатышта Болгар Бош Үпрәледә синоптиклар яңгыр вәгъдә итә. 15 градуска кадәр жылы болашақ. Өзекте шестай нұрла Тоқсубайда шулай оқ яңғырлы. Температура 15 градус жылы. Олда өкінерді температуралар біраз ғына төбіне е. Жылыра кейнігіз. Сізнің үшін тағын бір файдалы мәхлімет. Южны сәуді көңіліш өзегінде мер динозавров білен веселы мультяшки көргізмелері ашылды. Олар ялсыз, иртәңгі оннан кешкіңға қадар ішлі. Қозан Жеңу проспекті 91-ші йорт, 1-ші қот. Приглашаем в ТРЦ «Южный» на выставку «Веселые мультяшки». Вас ждут двигающиеся герои любимых мультиков. Справка по телефону 267-39-80. От болезней на растениях вам поможет Ризоплан. Россельхозцентр, Казань, 277-82-29. Бақшағызда шеста озықтырық болуын тілесізме? Россельхозцентр білен аның биодарылары маңа ердәм етешек. Мұнда сіз тірі микроорганизмдар, файдалы бүжекләр негізінде ясалған препаратлар сатып ала аласыз. Шулай ук бирді туфрақ білен продукцияның қорқынышсызлығын да тексеруге мүмкін болашақ. Башқалабыз Қазанда яңғырлы, температура 14 градустан 16 градусқа қадар жылы. Күн батыштан орташа тізілікті жел. Атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 745 мм тәшкіл етеді. Хауаның шағыштырмай шадымалыға 59%. Жердің магнит қаратыныш. Топшыру біз ақырында сізнің үшін тағын бір файдалы мәқұлмәт. Топшырының иғанашысы Фармте клиниксы. Термикс Израиль аппаратында ауыртусыз, хам операциясыз Европы стандартлары бойынша аденома білен простатитіні дауылау. Қозандағы телефон 292-66-77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термикс. Без боли, без операции. 292-66-77.